Армысыздар ардақты ағайын, есімім менің Назира Сұлтан Мұратқызы, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Менің оқуымдағы құлшылыққа қатысты мақалалар мен Абайдың қара сөздері, сонымен қатар поэзиялар көңілдеріңізден шығып жатса, лайк басып каналға тіркеліп, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Ал енді біз бүгін Асылдың KZ сайтынан әйелдердің намаз оқу үлгісі деген мақаланы оқитын боламыз. Баршаңызға пайдалы болсын. Әйелдердің намаз оқу үлгісі. Намаз оқудың дұрыс үлгісі. Таң намазының парызы. Ниет еттім. Алла разылығы үшін бүгінгі таң намазының парызын оқуға жүзімді қыблаға қараттым. Ниет шын жүректен айтылуы тиіс. Ниеттің тек тілмен ғана айтылып жүрекпен бекітілмесе намаз қабыл болмайды. Аллаху акбар. Мағынасы Алла ұлық деп ифтитах тәкбірі алынады. Ифтитах тәкбірін алып, Аллаға құлшылық ету кезінде ештеңе адамның ойын бөлмеуі керек. Әйелдер тәкбір алғанда алақандарын қыблаға қаратып, саусақтары жай ғана ашық қалпында және саусақ ұштары иықтарының тұсына келетіндей түрде қолдарын жоғары көтереді. Тәкбір алғаннан кейін қол байланады. Түрегеліп тұрғанда сәжде жасайтын жерге қарап тұрады. Оң қол сол қолдың үстіне келетін түрде қолдарын кеудесіне ұстап, Субханака дұғасын айтады. Субханака Аллахума ва бихамдика ва табаракка сумукка ва таала жадукка ва ла илаха гайрук. Мағынасы: Я Алла, сен кемшілік сипаттардан пәк және ұзақсың. Сен әр уақыт мақтауға лайықсың. Сенің атың мүбәрак, сипатың өтті жоғары. Мақтауға лайық сенен өзге тәңір жоқ. Содан кейін Әғузбиллахи минеш шайтани раджим бисмиллахи рахмани рахим деп айтылады. Мағынасы: лағнетті шайтанның азғыруынан бір өзіңе сиынамын. Содан кейін Құрандағы Фатиха сүресін оқиды. Альхамдулиллахи раббил аламин, ар-рахманир рахим, малики яумиддин, иyyaka нa'буду ва iyяка настаин, ихдинас сиратал мустақим, сиратал лазина анғамта алейхим, ғайрил мағдуби алейхим валаддалин. Амин. Мағынасы: барлық мақтау бүкіл әлемдердің Раббысы Рахман, Рахим және қиямет күннің иесі Аллаға тән. Тек саған ғана құлшылық қыламыз, әрі сенен ғана жәрдем тілейміз. Бізді тура жолға сала көр. Нығметке бөлегендердің жолына, ашуға ұшырағандардың және адасқандардың жолына емес. Фатиха сүресінен кейін қосымша тағы бір қысқа сүре оқылады. Қысқа сүрелер әр бірінші және екінші рәкатта қайталанып тұрады. Кәусар сүресі. Инна ахтайнакал каусар фассалли лираббика ванхар инна шанияка хуал абтар. Аллаху акбар. Мағынасы Алла ұлық деп рүкуғқа барады. Рүкуғта 3 рет Субхана раббиял азим, Субхана раббиял азим, Субхана раббиял азим. Мағынасы аса үлкен Раббым күллі кемшілік атаулыдан пәк деп айтады. Рүкуғта сәжде жасайтын жерге қарайды. Әйелдер рүкуғта арқасын кішкене еңкіш ұстап, еркектердікіндей саусақтарын ашпай, қолдарын тізелерінің үстіне қояды. Тізе шынтақтары біраз бүгіліп тұрады. Самиаллаху лиман хамидах. Мағынасы Аллах өзін мақтаған жанның мадағын естиді деп айтып, рүкуғтан тұрады. Және тік тұрғаннан кейін Раббана ва лакал хамд. Мағынасы: Ей Раббымыз Аллах, хамд пен мадақ саған ғана лайық дейді. 5. Аллаху акбар. Мағынасы Алла ұлық деп сәждеге барады. Сәждеге жығылғанда алдымен тізелер, содан кейін қолдар және маңдай мен мұрын жерге тиеді. Сәждеде бас екі қолдың арасында болады. Сәждеде 3 рет Субхана раббияла, Субхана раббияла, Субхана раббияла. Мағынасы Алла ұлы, Раббым күллі кемшілік атаулыдан пәк деп айтады. Әйелдер сәждеде білек шынтақтарын қабырғаларына тигізіп ұстайды. Аяқтары саусақтарымен жерге тіреліп, тік ұсталады. Саусақтарының ұштары қыблаға қараған түрде келеді. 6. Аллаху акбар. Мағынасы Алла ұлық деп, басын сәждеден көтеріп тізерлеп отырады. Отырғанда қол саусақтардың ұшы тізеге тиіп, қолдар санның үстіне қойылады. 2 сәжде арасында Субханаллах дейтін бір қысқа уақыт отырылады. Әйелдер 2 аяғын оң жағына жіберіп, жартылай жамбастап отырады. 7. Аллаху акбар. Мағынасы Аллах ұлық деп 2 сәждеге барады.
3 қайтара Субхана раби ала, Субхана раби ала, Субхана раби ала. Мағынасы аса ұлы Раббым күллі кемшілік атаулыдан пәк дейді. 8. Аллаху акбар. Мағынасы Аллах ұлық деп, екінші рәкағатқа тұрып қолдары байланады. Сәждеден тұрғанда алдымен бас, одан кейін қолдары, соңынан қолдар мен тізені таянып, тік тұрады. Осымен бір рәкағат орындалады. Түрегеп тұрып, оң қолын сол қолының үстіне қойып, Бисмиллахи-рахмани-рахим деп айтады. Сосын Фатиха сүресін оқиды. Альхамдулиллахи раббил аламин, ар-рахманир-рахим, малики яумиддин, ияка нa'буду ва ияка настаин, ихтинас сиратал мустақим, сиратал лазина анғамта ғалайхим, ғайрил мағдуби ғалайхим уалад-далин. Әмин. Мағынасы барлық мақтау бүкіл әлемдердің Раббы, Рахман, Рахим және қиямет күннің иесі Аллаға тән. Тек саған ғана құлшылық қыламыз, әрі сенен ғана жәрдем тілейміз. Бізді тура жолға сала көр, нығметке бөленгендердің жолына, ашуға ұшырағандардың және адасқандардың жолына емес. Фатиха сүресінен кейін Құрандағы қысқа бір сүре оқылады. Ықылас сүресі. Құл хуаллаху ахад, Аллаху самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якул лаху куфуан ахад. Бірінші рәкағаттағыдай Аллаху акбар. Мағынасы Алла ұлық деп рүкуға барып, 3 рет қайталап, Субхана раби алазим, Субхана раби алазим, Субхана раби алазим. Мағынасы аса үлкен Раббым күллі кемшілік атаулыдан пәк деп айтады. 4. Самиаллаху лиман хамидах. Мағынасы Аллах өзін мақтаған жанның мадағын естиді деп айтып, рүкуқтан тұрады. Және тік тұрғаннан кейін Раббана ва лакал хамд. Мағынасы ей Раббымыз Аллах хамд пен мадақ саған ғана лайық дейді. Аллаху акбар. Мағынасы Аллах ұлық деп сәждеге барады. Сәждеде жығылғанда алдымен тізелер, содан кейін қолдар және маңдай мен мұрын жерге тиеді. Сәждеде бас екі қолдың арасында болады. Сәждеде 3 рет Субхана раби ала, Субхана раби ала, Субхана раби ала. Мағынасы аса ұлы Раббым күллі кемшілік атаулыдан пәк деп айтады. Әйелдер сәждеде білек шынтақтарын қабырғаларына тигізіп ұстайды. Аяқтары саусақтарымен жерге тіреліп, тік ұсталады. Саусақтарының ұштары құблаға қараған түрде келеді. Аллаху акбар. Мағынасы Алла ұлық деп, басын сәждеден көтеріп, тізерлеп отырады. Отырғанда қол саусақтарының ұшы тізеге тиіп, қолдар санының үстіне қойылады. Екі сәжде арасында Субханаллах дейтіндей бір қысқа уақыт отырылады. Әйелдер екі аяғын оң жағына жіберіп, жартылай жамбастап отырады. Аллаху акбар. Мағынасы Алла ұлық деп екінші сәждеге барады. 3 қайтара Субхана раби ала, Субхана раби ала, Субхана раби ала. Мағынасы аса ұлы Раббым күллі кемшілік атаулыдан пәк дейді. 7. Аллаху акбар. Алла ұлық деп сәждеден басын көтеріп тізерлеп отырады. Отырғанда саусақтарының ұшы тізеге тиіп, қолдары санының үстіне қойылады. Отырғанда әт-тахия дұғасын айтады. Әт-тахияту лиллахи ва салавату ва тайбат. Ассаламу алейка айюхан набию ва рахметуллахи ва баракатух. Ассаламу алейна ва ала ибадиллахи салихин. Ашхаду ан ла илаха илаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулаллах. Мағынасы тілмен, денемен және мал-мүлікпен орындалатын ғибадаттардың бәрі Аллаға ғана тән. Я жоғары мәртебелі пайғамбар. Алланың сәлемі, рахметі және берекеті саған болсын. Сәлем және сәлеметтік бізге және Алланың игі құлдарына болсын. Шахадат айтамын, Алладан басқа ешбір тәңір жоқ екеніне, және де шахадат айтамын, Мұхаммед ғалейкісалам Алланың құлы әрі елшісі. Содан кейін Аллахума сәли дұғасы айтылады. Аллахума сали ала Мухаммадин ва ала али Мухаммад камма салайта ала Ибрахима ва ала али Ибрахим иннакка хамидун мәжид. Мағынасы, я Алла Ибрахимге және ұрпақтарына рахмет еткеніңдей,
мұхаммедке және мұхаммедтің ұрпақтарына да рахмет ет. Шын мәнінде сен аса мақтаулы әрі жоғарысың. Сосын Аллахума бәрик дұғасын айтады. Аллахума бәрик ала Мұхаммедин ва ала әли Мұхаммад кәмме бәрәкта ала Ибрахима ва ала әли Ибрахим иннакка хамидун мәжид. Мағынасы: Я Алла, Ибрахимді және ұрпақтарын мүбәрек еткендей, Мұхаммедті және Мұхаммедтің ұрпақтарында мүбәрәк қыл. Шын мәнінде сен аса мақтаулы әрі жоғарысың. Содан кейін Раббана атина дұғасы айтылады. Раббана атина фид дүния хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар. Мағынасы: Я Алла, бізге дүниеде де жақсылық бер, ақыретте де жақсылық бер, және тозақ отынан сақтай көр. Соңында бірінші оң иыққа қарап Ассаламу алейкум ва рахметуллах деп сәлем береді. Сосын сол иыққа қарап Ассаламу алейкум ва рахметуллах деп сәлем береді. Таң намазының, яғни бамдат намазының 2 ракат парызы осылай оқылады. Баршаңызға Алла разы болсын.